қыздар сөйтіп айтады дейсіз ба? Қалай айтады десеңіз? Иә, 20 жаста уже квартирасы болу керек. Жігіттердің, иә? Жігіт бай болу керек. Машинасы болу керек, обязательно. Бірге даму керек деп ойлайсыз ғой негізі, иә? Негізі бірге даму керек. Мамам да айтады. Бірге көру керек. Менің мамам айтады, дым жоқ кезде үйлену керек дейді ғой, короче. Дым жоқ кезде үйлену керек, сондай екеуі бірге байиды дейді. Күшті. В общем, қыз бен жігіт бірге даму керек дейсіз ғой. Не ойласаң, жақсы нәрсе ойласаң сол болады. Осы жерде мен қалайын балдар? Сендерге рахмет. Сізге де рахмет. Жоқ, абай келеміз. Тегін біз осындай акция алмаймыз. Сізге еще бір подаркымыз бар. Қой. Как раз мұғалім емес, сізге осындай бір жолға ғой, короче. Ойбай. Үйдегілер күледі ғой маған. Рахмет балдар, жолдарың болсын, өмірлерің ұзақ болсын. Жақсы өмір сүріңдер. Неге бұл подарканы? Ниетпен шыққанбыз ғой бүгін бір апайды алып келіп. Мақұл, жолдарың болсын, аман болыңдар. Сау болыңыз. Жақсы, бақытты болыңдар. Аринаға бір жерден екінші жерге барып келу сән ғой. Сән болды ғой, өзімізде. Саштөбеден Бурабай қашып еді, бұл жолы Алматыдан Чымкентке, Чымкенттен Түркістанға, Түркістаннан қайта Алматыға келіп. Сол екі күн ғой, негізі демалыс былай қарасаң, өзің үйде жатсаң демалыс өтіп кетеді да. Ал екі күн 20 күн сияқты өтті. Кәдімгідей әр жаққа барып, эмоция көп болғаннан кейін шығар мүмкін. Өте күшті болды. Сестракам болды жанымда, серік болып. Андай өзім туған жерім ғой, Түркістан. Барып күшті қайттым. Не мақсатта бардыңыздар? Тәужанмен бірге барды және құрметті оқырман. Тәужанмен кездесу сондай, кездесуді ерекше ұйымдастырғысы келген. Ол бір ешқандай жұмыс жоқ ол жақта. Ештеңе емес, просто қыдырып демалып келгісі келген. Сіздің көңіл күйіңізді туған жеріңізге барып көтергісі келген шығар, иә? Иә. Міндетті түрде эфирді көріңіздер, эфирде